Сәлем достар, менің есімім Салтанат. Бүгін сіздермен бірге оңай әрі жылдам тез дайындалатын 3 түрлі салат дайындайтын боламыз. Бізге керегі 2 піскен қызылшаны кубиктап турап аламыз. Туралған қызылшамызға оливковый масланы құйып, араластырамыз. Майда корнишон қиярларымызды, тұздалған қиярларымызды турап аламыз, қымалақтап кішкентай етіп. Туралған қиярларымызды ыдысымызға салып аламыз. 1 пиязды турап аламыз. Ас көктерімізді турап аламыз. Менде укроп, генсан тураймыз. Қара бұрыш саламыз. 1 қасық лимонның суын саламыз. Кішкене тұз салып аламыз. Жүгері жарты банка. Бір қасық оливковый масламызды құйып, жақсылап тұрып, барлық массаны араластырамыз. Салатымыз дайын, өте әдемі, дәмді, тез ақ дайындалатын, көп масалық кетпейді. Үйде жасап көріңіздер. Бүгін сіздермен 3 салаттың рецептімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Аяқ асты қонақ шақыратын болсаңыз, тез ақ дайын болады. Үйде жасап көріңіздер. Ұнап жатса лайк басып, комментарий жазыңыздар. Бүгін мына суреттегі 3 салатты дайындайтын боламыз. Соңына дейін қараңыздар. Екінші салатымызда өте дәмді, керемет. Жасап көріңіздер үйде, тез ақ дайын болады. Дәмі тіл үйрер салат. Ал достар, екінші салатымызды бастайық. Бізге кішкентай корнишон қиярларымыз тұздалған. Турап аламыз, ұзындау етіп. Осылай видеодағыдай етіп турап алыңыздар.
Askok укробубузду да туурап алабыз. Катты майдалап туурамайбыз. Ыдысыбызга салып алабыз. Кукурузубузду салабыз жарты банка. Фасолябызды салабыз жарты банка. Патиссон, туздалган патиссондарды дәл видеодагылай етіп турайбыз. Ыдысыбызга патиссонду да салып алдык. Лимонный сок 1 касык. Аджикамызды салабыз 1 касык. Bir касык оливковый масло салабыз. Барлык масланы енді араластырабыз. Мына жерде түспей капты. Горчица салган болатынмын 1 касык. Зеленостой. Кайнап піскен етімізді ұзындау етіп турайбыз. Оны да салатқа қосатын боламыз. Етімізді ыдысымызға салып араластырамыз. Кішкене туз саламыз, өйткені патиссонда қияр тұздалған. Араластырамыз салатымызды. Салатымыз дайын. Үйде жасап көріңіздер, өте дәмді. Ас болсын баршаңызға. Ал енді достар, біз 3-ші салатымызды дайындайтын боламыз. Ол өте дәмді. Кейде бір ащы салат жегің келмей, бір тәтті салат жегіңіз келеді ғой. Сол кезде дәл мына салатты дайындасаңыздар, өте дәмді, тәтті салат. Өзім жақсы көремін осы салатты. Сіздермен бөлісіп жатырмын. Үйде жасап көріңіздер. Өте дәмді салат болады. Бұл салатымыз өте дәмді. Брынза мен свекладан. Соңына дейін қараңыздар видеоны. Ал міне 3-ші салатымыз. Көрінісі өте дәмді, ерекше салат. Жаңғақ өріктермен әрлегенмін. Ал бастайық. Пекин капустамыздың жұмсақ жерін алып турап аламыз. Bir суға піскен қызылшамызды алып, турап аламыз.
ыдысымызға капуста қызылшамызды салып аламыз. Енді брынзамызды тураймыз. Брынзамызды да ұзындау етіп турап аламыз. Салатымызға жаңғақ, мейізді турап аламыз. Жаңғақ мейізімізді қостық. Үстіне 1 қасық бал қосамыз. 1 қасық оливковый масламызды саламыз. Ал салатымыз дайын. Енді жаңғақтармен үстін әрлеп шығамыз. Жаңғақ, өріктерді турап үстіне қойып шықтым. Үйде жасап көріңіздер, өте дәмді салат. Ұнаса лайк, комментарий жазып, достарыңызға бөлісіңіздер.